Джордж Карен атындағы орта мектебі 8-ші Б сынып оқушы Оралбекова Дильнас. Қағаз бұйымдарды мен матрешканың папье-маше таңдадым. Шарикті керек мүшеме үрлеп аламыз, өсімдік майын жағып шығамыз, газетті қолымызбен ұсақтап жыртамыз. Қағаздарымызды суға малып, шарикке бір қабат жабыстырамыз. 50-50 мөлшермен пва және желімді суды араластырамыз. Қағаздарымызды салып, матырып аламыз. Шариктің үстінен 3-4 қабат жабыстырамыз. Бөлме температурасында 2 күн кептіреміз. Қағаздың төменгі бөлшегін ойып аламыз. Екі бөлікті біріктіреміз. Пва желімге майлықты салып, қосқан бөлшектерді соған жабыстырамыз. Кепкен соң матрешканы гуаш бояумен безендейміз. Дәл осы әдіспен қоянды да осылай істедім. Нормально, не бойся. Так все.